Маңғыстау облысының Қуыршақ театры Молдова астанасы Кишиневте өткен халықаралық байқаудан ожал оралды. Әлемнің 7 мемлекетінен келген сахна саңлақтары бақ сынасқан додада өнер жұмы 1,5 уыс деп аталатын қойылымын сахналады. Ержан Бегашев Қуыршақтарға тіл бітіріп, кішкентай көрермендердің көңілін тауып келе жатқанына 10 жыл болды. Халықаралық байқауда қазылардың көзіне бірден түсіп, ең үздік актер аталымын иеленген. Қуыршақ театрының актерлары 8 қырлы 1 сырлы ғой. Былай да ұмылатсаң былай, былай да ұмылатсаң былай. Өздерді ойнайды, соны ойнай жатып, өзінің пластика дейміз ғой. Пластика арқылы сол қуыршақты тірілтеді, сонысымен ерекшеленеді. Режиссер Надежда Насырованың да бағы жанды. Осымен 4 жыл қатарынан үздік режиссер аталымына қол жеткізіп отыр. Ол осы Қуыршақ театры құрылғалы жұмыс істейді. Когда мы выезжаем на фестиваль, шетелдік көрермендер біздің ұлттық нағыштағы қойылымды жылы қабылдайды. Әсіресе мейірімді кейіпкерлердің образын сомдағанда таң-тамаша болып жатады. Біз апарған қойылымның бағыты да сонда еді. Спектакль сәтті шықты. Соның нәтижесінде мен де сол байқауда үздік режиссер аталымына қол жеткіздім. Әділ қазылар алқасында өте ірі Румынияның, Болгарияның Қуыршақ театрының майталмандары құрамында болды. Әрине, ол кісілер біздің спектаклімізді көрген кезде, біздің салт-дәстүрлерімізді, мына балалардың жұмыстарын көрген кезде үлкен баға берді. Өнерлі ұжым бұл байқаумен тоқтамақ емес. Келер жылы Румыния және Болгарияда өтетін фестивальге шақыртып алды. Шығар биігіміз әлі алда. Отандық мәдениеттің қанат жаюына барымызды саламыз дейді театр әртістері. Бақытжан Сатылханұлы, Саламат Бекбаев, Ақтау.